Қазір екіншісі. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен әдеттегі мен сұрағанда алдында комментария жазып кеткен болатын, штанга жасау туралы түсірдік. Мен сіздерге өте қарапайым штанга жасау әдісін көрсетемін. Ол неше 10 секунд алады. Егер сізде сол материалдар болса, оған қатты миға тұрып керек жоқ. Олай болса достар, кеттік. Мені көріп тұрғандарыңызда бізде 4 дөңгелек бар. Жасыл дөңгелектері, машинасының дөңгелектері, сосын бізде лом бар, яғни темір. Сосын бұны біз аламыз да, осылай екі жақтан саламыз. Қарсы күзет тұрыңыздар. Мынаны тұрғызып аламыз. Осылай. Осылай тұрады. Сап тұршы дәуір. Сап тұршы дәуірін көмектесін. Ажағын тұрғызамыз. Сіздерге ауыр оқырдың бірден екі жақтан осылар ортасына саламыз. Мен бұлай қоямыз. Анжақ түзелді ма қаш? Держиш. Дұрыс болмай қалды ғой. Болды? Мына қараңыздар. Осылай, мына жағы кішкене дұрыс болмай қалды. Мына жақ дұрыс болмай. Түзеп жүр. Мына жақ сәл түзеп жүр. Осындай тағы да көмектесетін адам болса, бұл оңай. Бұл жер 4 дөңгелек, сосын бір лом. Сосын мына былай жасайсыздар. Жақында көрсетейін бе? Жақында. Оны былай жасаймыз. Жағынан қатты ауыр. Сосын. Сосын былай істеуге болады. Арқаға. Сосын тағы да, қараңыздар, тағы да міне. Бұл жерден былай жерге қойдыңыздар ғой, айланып жасалып, қайтадан көтеріп кетуге болады. Сосын дөңгелектерді тыстай салсаңыз болады. Қазір дөңгелекті тыстай салайық. Бір дөңгелекті тыстай салғанда жаңа бүйте саласыздар. Хоп, болды. Сосын көтеріп бересіз. Тұра аласыздар. Деп жасай бересіздер. Осылай достар, міне видеом аяқталды. Сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Осындай қысқа ғана видео болды. Себебі штангаға ешқандай да құю, цемент керек емес. Тек қана 10 секундта. Егер сізде осы 4-еу немесе 2 дөңгелек бір темір болса болғаны. Темірді ағашпен немесе басқа да материалмен ауыстыра аласыз, егер де ол сынбайтын болса. Осымен достар, видеом аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, каналға тіркеліңіз, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз және қоңырау басуды ұмытпаңыз. Себебі қоңырау біздің, яғни менің видеомда қалдырмай сізге әрқашан келіп тұрады. Олай болса достар, видеом аяқталды. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.